сәлем достар келесі сабаққа қош келдіңіздер және it универдің келесі сабағы және алдыңғы сабақты қаралдыңыздар деген үміттемін егер қарамасаңыздар да осы жерден жалғастырсаңыздар болады біз бұл жерде cci экспертті қарастырамыз яғни CCI-ді қарастырамыз және алдыңғы сабақта айтқандай cci бұл эксперт жоғар деңгейдегі желі маманы енді олай болса мен ресми сайтына барайын және осы жердегі мағлұматпен танысайық cci эксперт сертификаттары дейді сіз it саласындағы it әлеміндегі өзіңіздің жоғары деңгейдегі көшбасшы орныңызды алыңыз дейді және ол шынымен сондай яғни сіз cci эксперт деңгейдегі бір сертификатты алсаңыз әрине әлемдегі элитаның қатарына кірсеңіздер болады деп ай ә, кіресіздер деп айтсам болады деген ойдамын себебі CCI сертификаты бар мамандар бүгінгі таңда әрине өте көбейіп кетті алғашқы осы бірнеше жылдармен салыстырғанда алайда соның өзінде өте құрметті жоғары деңгейдегі маман екеніңізді көрсететіні белгілі ә, сондай ақ мына жерде айтыпты сіз осы ә, білесіздер ме осы жердегі берілген мағлұматтарды PDF-файлымен қазақ тіліне аударып қойған болатынмын сол жердегі мағлұматтарға келсек болады яғни қараңыздар cisco ccii сертификаты өзіңізді даралаңыз дейді яғни өзіңді дарала дейді Ә, және де бұл жерде жазылған екен бүгінгі таңда бағдарламалық жабдық және желі күнде дамуда дейді күнделікті дамуда және оның байланысы артуда дейді иә желі мен бағдарламалық жабдық әрқашан байланыста жұмыс жасайтыны белгілі ә, сіз CCI сертификатын білу барысында сіз қалаған желіні қалыпқа келтіре аласыз дейді бұл жерде көріп отырсаңыздар енді кішкене латын тіліндегі мен қаріптерді қолданған болатынмын сондықтан өзімде қазір оқу барысында қиналып жатқаным анық көрініп тұр ә, себебі ә, бір жағынан біз сіздерге айтайын осы латын тілінде қаріп өте керемет жалпы дұрыс еніп оны барлығымыз қолданып теріп үйренсек және оқып үйренсек ә, шынын айтайын болашақта өте үлкен пайдасы болатын сияқты яғни қараңыздар бұл жерде не жазылған екен сіз қалаған желі дейді яғни жоғары деңгейдегі желілер соның ішінде қолданушыларды құрылғыларды сондай ақ қосымшаларды жалғайды дейді қауіпсіздікті қамтамасыз ету дейді осының барлығын оқисыздар сондай ақ мультидомендік шешімдер дейді енді бұл жерде мультидомендік шешімдер деп отырғаны кәсіпорындар арасында сондай ақ дата центр сервис провайдер және қауіпсіздік саласындағы жоғары деңгейдегі маман боласы дейді api және программабилити деген екен бұл әрине автоматтандыру икемділік және масштабтандыру мүмкіндігі IT эксперт маман болуыңыз және мүмкіндігін пайдаланыңыз дейді ол үшін сіз техникалық біліміңізді дизайндау шеберлігімен үйлестіріңіз дейді сандық әлемге дайын болыңыз дейді жалпы осы дизайн жасайтын желінің қалай архитектурасы құрылатын мамандар өте бағаланатын белгілі күнделікті инфраструктурада автоматтандыру программалау және қауіпсіздікті қамтамасыз етуді үйрен дейді иә де кішкене үйреніп қалдым латын тіліндегі сөздерді оқуға сондықтан cci сертификатты заманауи технологияларды оқытады деді яғни осындай жоғары деңгейдегі барлық бағдарламаларды ә, қажетті білімді береді енді CCI-ді тапсыру барысында сіз екі емтихан тапсырасыз ол осы іріктеу жасауға арналған коре сынақтары сондай ақ лабораториялық сынақтар дейді енді шын айтайын бұл жерде кішкене көзімді ауыртып жіберді сондықтан мен өзіміздің слайдқа келейін яғни қараңыздар жалпы осы сертификат сертификаттары жоғары деңгейдегі IT мамандарының білімін деңгейін бағалайтын сертификат болып саналады және де оны лайф цyйкл деген екен яғни бүкіл IT ғұмырыңызда мансабыңызда жұмысыңызда қолдансаңыз болады соның ішінде ең бастысы ең жоғарысы әрине бұл осы желілерді дизайн жасау және оның дұрыс жұмыс жасауы және оның оптимизация жасау мүмкіндігі әлемдегі it индустриясындағы ең жоғары бағаланатын және белгілі сертификаттар ішінде cisco эксперт сертификатын алатын болсаңыз онда сізді ол бүкіл әлемге қандай маман екеніңізді деңгейіңізді айтпай ақ көрсетеді дейді және де сіз өзіңіздің не жасайтыныңызды не айтқыңыз келетінін білетін жоғары деңгейдегі маман екеніңізге сенімді болсаңыз болады дейді ә, жарайды өте керемет яғни қараңыздар Cisco cisco компаниясының эксперт деңгейіндегі сертификаттар тізімі мында келтірілген екен соның ішінде cci enterprise сондай ақ cci enterprise wireless data center security Service Provider, collaboration және мынау көріп отырғанымыз дизайн енді мен бұл жерде дайындаған слайдтарға келейін жаңа айтып кеткендей біздің cci эксперттерінің маман түрлері соның ішінде сіз енді қайсысын таңдаймын деген сұрақ туындауы мүмкін олай болса әр әрқайсысына жеке жеке кішкене тездетіп тоқталайық енді қараңыз бұның біріншісі мысалы cci enterprise ә, соның ішінде cci enterprise infrastructure certification and training деген екен енді enterprise дегеніміз не enterprise дегеніміз бұл өте ірі ұйымдар кәсіпорындар мысалы қазақстан республикасында мен енді мысалға келтіргім келіп отырған жоқ ешқандай компанияны бірақ сіздер өздеріңіз ойланып көріңіздер мысалы қазақстанда ә, сіздер қандай үлкен компанияларды білесіздер мысалы әуежай әуеде жұмыс жасайтын компаниялар ұшақтармен жұмыс жасайтын компаниялар немесе мұнай өндіретін компаниялар сондай ақ басқа да қазба байлықтарын өндіретін компаниялар жоғары оқу орындары үлкен ғимаратта жұмыс жасайтын бизнестер сондай ақ орташа бизнестер енді сіздердің жалпы мен білем, мысалы банктер бар сондай ақ жалпы осы кішкене ойлансаңыздар өте ірі компанияларда мысалы он мың мың Ә, талпы екі үш мың бес адам жұмыс жасайтын компаниялардың көп екеніне сенімдімін осындай компаниялардың желісін қалыпқа келтіретін жұмыс жасауға мүмкіндік беретін эксперт мамандарды осы cci enterprise инфраструктурада жұмыс жасайтын мамандар деп айтып жатады және ол сертификатты алу үшін сіз екі сынақты тапсырасыз соның біріншісі бір қызығы қараңыздар Implementing and operating cisco enterprise network core technologies деген екен. соның ішінде en үш жүз елу сынағы және бұл жерде не айтқым келіп отыр осы Encore үш 401 елу сынағы бізге мен сіздерге айтайын ә, сертификаттың ішіндегі Professional-да кездесетін сертификат яғни қараңыздар біз оған тағы да қазір келеміз бірақтан мынаны қараңыздар ә, мысалы Professional, соның ішінде Enterprise-ға келетін болсақ мен кішкене қазір төмен түсейін міне қараңыздар үш жүз елу төрт сертификатын сіз осы professional деңгейіндегі сертификатты алу үшін тапсырасыз яғни сіз ары қарай жалғастырып кетесіз осы сертификатты әрине сіз professional деңгейінде алған соң сіз осы cisco компаниясының белгіленген бір орнына барасыз және де лабораторияда сізді сол жерде кураторлар болады яғни прокторлар деп айтсақ болады және ол сіздің ә, яғни сегіз сағаттан тұратын хант on lab дейді яғни сіз қолмен сер... сол жерде қалыпқа келтіру жұмыстары барлық біліміңізді көрсетесіз және сіз сіздерге ол өзінің сертификатын береді егер дұрыс тапсырсаңыз әрине және көріп отырғандарыңыздай бұл жерде ешқандай қате жоқ сегіз сағат деп отырғанымыз бұл сіздің сынақты тапсыруға бір күніңіз кетеді деген сөз және де бұл сынақты тапсыр... қабылдайтын қалалардың да тізімі бұл жерде келтірілген болатын оны мен қазір көрсек болады қараңыз мен кішкене жоғары көтерейін және де қараңыз мына жерде осы lab locations дейді яғни cci лабораториясын сынақтарын қайда тапсыратынын көбірек оқыңыз дейді бүгінгі таңда әрине денсаулық саласында кішкене қауіпсіздіктер болып тұр қауіптер соның ішінде қазір ковид ә, яғни осындай пандемияға байланысты кішкене өзгертулер болғаны түсінікті енді CCI экзам лабораториясын тапсыру үшін сізге мысалы қараңыздар қандай мемлекетке қандай қалаларға барасыз соның ішінде мысалы бангалор бұл енді индия индияда болса керек жабық дейді бейжің және мысалы пекинге бейжіңге барып тапсырсаңыз болады екен сол сияқты брюссель Дубай, Ханконг, сидней токио яғни қараңыздар бұл жерде кейбір қалаларда жабық не соның ішінде мысалы гонконгта бейжіңде сиднейде токиода ашық екенін көріпсіздер Ә, ә, яғни осындай сіздер басқа мемлекетке барасыз сол жерде 8 сағат проктордың алдында тұрып жұмыс жасайсыз барлық біліміңізді көрсетесіз және осы сертификатты аласыз мына жердегі осы жасыл белгі нені білдіреді деген сұрақтарға келетін болсақ осы cci сертификатының ішінде ә, әрине бұл барлық сертификатты алсаңыз сіз өте жоғары деңгейдегі өте бағаланатын маман екеніңіз белгілі алайда бұл сертификаттың барын алу барлығын алу үшін сізге он 15 немесе тіпті 20 жылда кетуі мүмкін және де осы жерде осы cisco компаниясының эксперт мамандарына қойылатын талаптарының ішінде мысалы мен біреуін тағы да ашып кетейін мысалы cci Enterprise-ға неге келмеске ә, так былай жасайық мына жердегі кейбір артық парақшаларды жабуға тура келіп тұр cci ды айтайын ашайын және кішкене төмен қарай түсіп мен сіздерге бір нәрсе көрсеткім келіп отыр қараңыз ccii кандидаттарына мынандай ұсынысымыз бар дейді яғни сіз осы салада 5 немесе 7 жыл аралығында жұмыс жасаған ә, соның ішінде желілерді дизайн жасаған енгізген сондай ақ оның операциясын яғни жүрілуін қамтамасыз ететін оптимизация жасаған жоғары деңгейдегі желі инженері технологиясын білетін маман болсаңыз 5-7 жыл жұмыс жасаған болсаңыз онда сізге осы сертификатты тапсыруға біліміңіз жалпы тәжірибеңіз жетеді ау деген яғни бұл жерде ұсыныс -ұсы айтылып отыр ә, өте керемет яғни біз осы ақыл кеңестерді әрине еске аламыз ә, біз бұл ә, әрине эксперт деңгейдегі маман болу өте оңай емес шаруа және ә, алайда болашақтағы біздің мақсат осы CCI эксперт деңгейдегі маман болу емес пе олай болса enterprise сертификаты бұл өте маңызды және де әрқашанда сұранысқа ие енді Enterprise-дан кейін осы cci enterprise Wireless-ті көреміз яғни сымсыз байланысты қалыпқа келтіру point-тар, контроллерлер осының барлығын қоюды қамтамасыз ететін эксперт деңгейдегі мамандар енді қараңыздар бүгінгі таңда сымсыз желінің де өте кең дамып келе жатқаны белгілі мысалы үлкен ғимараттарда үлкен аумақты адамдар жиналатын орындарды айтсақ болады соның ішінде мысалы стадиондар немесе әуежайдағы аэропорттар үлкен енді қазақстан республикасында әрине үлкен ғ, ә, офистар ғимараттар кішкене басқа мемлекеттермен салыстырғанда аздау болып келуі мүмкін алайда ә, бізде де қала көп сондай ақ осындай үрі ә, орындардың көп екенін білеміз сондықтан wireless-ті қамтамасыз ететін мамандар да қажет алайда мен сіздерге бір нәрсе айтайын осы wireless сымсыз байланысты әзірге мүлдем сызып тастасаңыздар болады кішкене ойларыңыздан себебі сізге қажеттісі бірінші негіздері және де кең қолданылатын технологиялар емес пе одан кейінгі көретініміз бұл жерде дата центр енді дата центр деген бұл әрине өте керемет ә, дата центр деген барлық компанияда ірі ұйымдарда кездесетін жалпы бүкіл инфраструктураны IT инфраструктураны құрылғыларды біріктіретін орын емес пе олай болса сол жердегі желіні білетін маманды әрине қажет болып келеді ә, және тағы айта кететінім осы екі сертификатты екі сынақты бұл жерде талап етеді бұл жерде осы dc cor r 3601 сынағы соның ішінде яғни бұл Cisco Data Center Core technologies және де сізде тағы да осы 8 сағаттан тұратын лаборатория алайда дата центр яғни сіз осындай үлкен ірі дата центрлерде жұмыс жасайтын маман боламын деген болашақта мақсатыңыз болса бірден осы дата центрдан бастасаңыз болады яғни қараңыздар мысалы ә, мына жерде көріп отрғандай міне бірінші аласыз одан кейін бірден дата центрге қарай бет бұрып дата центрді ары қарай жалғастырсаңыз болады алайда мен сіздерге қазір айтайын осы әрине бұл өте керемет тапсырсаңыз. алайда бұны да тағы да кішкене сыртқа шырып ысырып ә, қоя тұрсаңыздар болады яғни сіздер бастауыш деңгейдегі маман болсаңыздар одан кейін көретініміз бұл жерде cci Security, яғни қауіпсіздік саласындағы жоғары деңгейдегі маман және де бір нәрсе айта кететін нәрсе әрине қауіпсіздік саласындағы бүгінгі таңда сұраныс ол жердегі мамандар және де бұл жердегі технология білімнің даму қарқыны өте керемет және де болашақ алдағы келесі жыл одан кейінгі жыл яғни 2021 22 осы қауіпсіздік саласындағы айти мамандардың өте сұранысқа ие болатынын айтады бұл жерде тағы да айта кететін нәрсе әрине Cisco Security Core Technologies соның ішінде 701 жүз сынағын тапсырасыз және де тағы да осы лабораторияны, лабораторияны тапсыруға тәжірибені қолмен жұмыс жасап көрсетуге тағы да бір қалаға мемлекетке ұшатыныңыз белгілі одан кейін көретініміз бұл жерде сервис провайдер енді сервис провайдерлерді әрине тағы да осы сервис провайдерлерде жұмыс жасағыз келетін оқырмандарға көрермендерге қызық болуы мүмкін және оны жалғастырса болады соның ішінде бүгінгі таңда қазақстанда енді ірі сервис провайдерлерді кішкене атап кетсек те болады мысалы соның ішіндегі ең үлкені қазақтелеком немесе теле екі сондай ақ алтел та тағы қайсы билайн яғни картел алма тв оны да айтуға болады провайдер деп және ол жердегі желінің болатыны белгілі осы сервис провайдерлерді жұмыс жасағысы келетін мамандар жоғары деңгейдегі эксперт болғысы кесе сиско сервис провайдер core technologies соның ішінде 501 сынағын тапсырады және де тағы да қолмен лабораторияны тапсырады алайда бастауыш деңгейдегі маман сіз ол болашақта сервис провайдерде жұмыс жасағыңыз келсе осы жолда алсаңыз болады cоллаборейшн деп отырғанымыз бұл жерде ә, байланыс жасау құрылғылары соның ішінде видео байланыс аудио байланыс яғни ұялы телефондар сондай ақ видео конференция ұйымдастыру ә, және де көптеген автоматтандыру құрылғылары кіреді оны тапсыру үшін сізге 801 сынағын тапсырасыз және де тағы осы лабораторияны тапсырасыз одан кейінгі бұл жерде cisco certified Design Expert деген екен яғни қараңыздар жалпы дизайн сертификаты бұл өте маңызды және де жоғары деңгейдегі айти маман болып ә, дизайнды біл, білген сізге өте маңызды себебі қараңыздар сіздер осы құрылғыларды қалай орнатасыз оларды бір бірімен қайсын қалай орнатасыз және де қандай протоколдарды таңдайсыз қандай провайдерді таңдайсыз Cisco компаниясының құрылғылары өте көп оның қай сериясын таңдайсыз ол жердегі функциялар қандай фичерс деп айтып жатамыз яғни оның қосымша беретін мүмкіндіктері қандай ә, осындай архитектураны сызу дизайнды сызу оның барлығын жоспарлау оны қайсы құрылғыны сатып алатын жалпы дизайн жасау деп отырғанымыз алдын ала барлығын жоспарлау ғой олай болса дизайн сертификаты да өте маңызды болып келеді және оны сіз осы enterprise сондай ақ Security сертификаттарымен бірге өте жоғары деңгейде бағаланып алғашқы деңгейдегі маман болсаңыз да төменгі деңгейдегі алғашқы қадамдармен танысу сізге өте маңызды енді қараңыздар осы сертификаттардың барлығын басын біріктірген өте жоғары деңгейдегі мамандар әрине өте аз алайда сіз бұның барлығын қазір бірден басыңызды ауыртып басыңызды қатырып яғни мен бұның барлығын алу маған мүмкін емес қой қиын ғой деп еш қобалжымаңыз қам жемеңіз Ә, бұл жерде осы қызыл белгішілер қойылған сертификаттарды мүлдем қазірге ұмыта тұрсаңыз болады сіздің басты көздеген мақсатыңыз ол бұл жерде Enterprise, одан кейін security қауіпсіздік және дизайн саласында болғаны бастапқы деңгейде өте жақсы олай болса осы enterpriseға кішкене тоқталып кетейік қараңыз cci enterprise infrastructure деп отырғанымыз ә, сіз бұл сертификатына қол жеткізу арқылы күрделі кәсіптік инфрақұрылымдық шешімдермен жұмыс жасау дағдылығыңызды дәлелдейді дейді Cisco enterprise inнfrasтруктuрe сертификатын алу үшін сіз екі емтихан тапсырасыз жаңа айтқандай ол негізгі кәсіпорын инфрақұрылымының core деп аталынатын емтиханы және Ә, осы желілерді бүкіл желілік өмір циклы бойынша жобалаудан орналастырудан бастап жұмыс істеуге дейін және оңтайландыруға дейін қамтитын практикалық зертханалық емтихан дейді жаңа айтқым келіп отырғаны осы болатын яғни практикалық зертханалық емтихан 8 сағат болады енді қараңыз cico enterprise деп отырғанымыз мысалы мынандай бір үлкен ірі ғимаратта көптеген мыңдаған адам болады және ол жерде cisко компаниясының құрылғылары орнатылады соның ішінде мысалы роутерлер он, одан кейін файрволдар және де мына жерде Core distribution layer деп аталынатын түпкі жоғары деңгейдегі құрылғылар орнатылады мына жерде мысалы layer 3 switch роутерлер болады соның ішінде бұл жерде виртуалды роутерлер болуы мүмкін сондай ақ distribution layer деген бұл жерде әрине екеуі бірігіп кеткен екен ә, төменгі деңгейде user access layer, яғни бұның барлығын осы Cisco желі саласындағы терминдермен танысасыз яғни бірнеше свитчтер және біздің қолданушылар мына жерде қосылады соның ішінде мысалы принтерлер ip телефондар компьютерлер аксесс поинттар және де сымсыз байланыс жасайтын ұялы планшеттер ноутбуктар лаптоптар сондай ақ wireless контроллерлер және де қараңыздар бұл жерде осы enterprise, яғни компанияны біз интернетке қосамыз сондай ақ wan желісіне қосу яғни white area network, осы филиалдармен байланыс жасаймыз сондай ақ бізде дата центр болады және дата центрлерде бірнеше серверлік машиналар болып осы компанияның жұмыс жасауына мүмкіндік береді және оны ары қарай кішкене үлкейтетін болсақ мына мен артық парақшалардың барлығын қазір әзірге жауып тастайын тек осы слайдқа көбірек назар аударуға тырысып көрейік қараңыздар яғни ә, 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 продактс деген парақша маған қажет болатын сияқты қараңыздар мысалы ұйымда ария деп аталынатын белгілі бір компанияның негізгі желісі болуы мүмкін оны біз тағы да осы ванға қосамыз интернетке қосамыз дата центрге қосамыз сондай ақ бізде мысалы бірнеше филиалдар болуы мүмкін яғни осындай жоспарлау яғни дизайн жасау сондай ақ оны энтерпрайзға байланысты көптеген осы қаттамалар, технологиялар құрылғылар осының барлығын осы сисконың сертификаттаулары кітаптары оқытады енді Ә, cисконың жалпы сертификаты бұл life long Learning дейді яғни сіз бұл сертификаттарды Cisco компаниясының құрылғыларын өмір бойы оқуыңызда әбден мүмкін себебі әрине түсінікті желі саласында 25, 30-40 жыл жасаған жыл жұмыс жасаған мамандарды ә, кездестіру өте оңай және олар білімі тәжірибесі өте жоғары деңгейде болып келіп жатады және әрине оның өте сыйлы болатыны белгілі енді cci сеcuритиға келетін болсақ бұл жерде бұл қауіпсіздік жаңа айтып кеткендей өте сұранысқа екен керек екенін айттық бірнеше сілтемелер келтірілген екен бірінші сілтемені ашатын болсам бұл жерде осы cci секурити сертификациялау және де тренинг яғни дайындалу соның ішінде жаңа айтып кеткен мағлұматтарды қайталап отырмын екі сынақ тапсырамыз оның бірінші осы коре одан кейін әрине бізде тәжірибелік жұмыс енді оны көрдік олай болса мен келесі сілтемені ашып көрейін және бұл жерде көретініміз бұл инфографикалық бағдарлама екен қараңыз сіз осы security әлеміне қадам басыңыз келсе сискомен бірге бастасаңыз болады дейді бүгінгі таңдағы кибер шабуылдардың қауіптілігі оның қиындылығы күн сайын асу, асуда дейді яғни дамып келе жатыр дейді және де бүгінгі таңдағы ә, сайбер шабуылшылар олар көптеген шабуылды яғни қаруды қолданады дейді соның ішінде мысалы ransomware сондай ақ ақпараттарды жою оны бұзу ә, және де бүгінгі таңдағы осы операциялық exн деген екен яғни IT саласындағы шығындар компаниялардың қауіпсіздікке байланысты шығындары өте көп болып келеді дейді және осы қауіпсіз ә, яғни қауіптердің барлығын қайтару оның тойтарыс беру оның барлығын жеңу ә, жоғары деңгейдегі мамандарды даярлауды талап етеді дейді олай болса біз сізді дайындаймыз деп отырған сияқты бұл жерде енді шабуылдардың қаншалықты жиі жасалынатыны келтірілген екен оны кішкене үңілмей ақ қояйық алайда бүгінгі таңда security ә, осы шабуылдардың арқасында ұйымдардың жоғалтатын қаражаты өте көп екенін бірден айтқым келеді шабуылдар өте күрделі болуына байланысты бүгінгі таңда қауіпсіздік ол осы шабуыл жасалған, жасалғанға дейін шабуыл жасалған кезде және шабуыл жасалғаннан кейін іске ә, асатын жұмыстарды қамтиды дейді соның ішінде мысалы дизайн жасау оны орнату қалыпқа келтіру мониторинг жасау Ә, шабуылдарға жауап беру автоматизация жасау яғни бүкіл осындай комплекстік ә, біз бағдарламаларды білімдерді қолдана отырып шабуылдарға қарсы тойтарыс береміз сондай қараңыздар бүгінгі таңда осы ә, жұмыс мүмкіндіктері өте керемет кең дейді сұраныс өте көп дейді осы салада жұмыс жасайтын мамандарға себебі ә, квалификациясы бар мамандар бүгінгі таңда жетіспеушілігі байқалуда дейді мысалы 2021 жылы үш жарым миллион сайбер секьюрити мамандар ә, қауіпсіздікті қамтамасыз ететін мамандарда талап туындайды дейді сондай ақ бүгінгі таңдағы бизнестердің кездестіріп отырған ә, Security concerns деген екен яғни үрейі біздің қобалжуымыз неде деген болса онда қандай дейді енді ол қалай мысалы қараңыз it риск менеджмент дейді яғни осы it қауіпсіздіктерді жою сондай ақ бұл жерде автоматтандыру қауіптерді табу және оған жауап беру Ә, жалпы хат алмасуды қам, қамтамасыз яғни қауіпсіз қылу сондай ақ security incident response дейді яғни шабуыл жасалған болса оған қалай жауап береміз dark data discovery дейді яғни ә, әрине бүгін ғаламтордың да өте қауіпті екені белгілі қауіпсіздік саласындағы сіздің білім деңгейіңіз қандай болғанына қарамастан тәжірибеңіз қандай болмаса да бұл саладағы мамандарға деген сұраныс өте керемет дейді және сізге жоғары деңгейде мүмкіндік ә, сондай ақ қаржылай да яғни қалай айтсақ екен енді қаржылай да сізді қолдауға талап ететін талап етіп отыр дейді және де әлем бойынша мына қарап отырсаңыздар мысалы жетіспеушілік ә, байқалады дейді соның ішінде мысалы төрт бүтін жеті миллион осы маман бүкіл әлем бойынша security саласында қажет дейді яғни секюрити саласы қауіпсіздік саласындағы мамандар өте керемет сұранысқа ие екен ә, одан кейін көретініміз енді сисконың трейнинг және сертификациялауы яғни біздің бағдарламалар осы бүгінгі таңдағы қауіпсіздікке тойтарыс бере алатын жоғары деңгейдегі мамандарды ә, дайындауға арналған дейді сондықтан біздің сертификаттарды алыңыз және де жоғары деңгейдегі жұмысқа маманға орналасыңыз дейді сол үшін сізге не істеу керек мысалы сертификациялау жолы ә, барлық ә, аймақты барлық деңгейді қамтиды дейді соның ішінде ең бастапқы әрине бұл ccma одан кейін мысалы автоматтандыруды оқысаңыз болады немесе devops Professional болсаңыз болады дейді яғни ССНП-дің қауіпсіздік саласындағы беретін білімі де өте көп екенін көреміз бізді қызықтырып отырғаны бұл жерде осы ә, коре одан кейін Professional деңгейлері олай болса Security саласында да білім алсаңыз және оны сертификатпен бағаласаңыз әрине сіз жұмыс табатыныңызға және жоғары деңгейдегі маман болатыныңызға үлкен ірі компанияға орналасатыныңызға мен тағы да сенімдімін енді одан кейін көретініміз бұл жерде дизайн және де дизайн жасайтын мамандарға да өте сұраныс керемет яғни дизайн жасайтын мамандар олар әрине бұлар архитекторлар болады эксперттер болады және осы компанияның ұйымға қажетті барлық құрылғылар оның орналасуы жоспары барлығын сызады ә, сатып алуға оны орнатуға барлығын жалпы жоспарлайтыны белгілі енді ә, бұл жерге тым үңілмей ақ қояйық яғни cci деңгейіндегі барлық мағлұматты қарастырдық деген ойдамын яғни жоғары деңгейдегі эксперт мамандар олай ол деңгейдегі маман болу үшін бізге бірінші профессионал болу керек олай болса желі профессионалдарын келесі сабақта қарастырамыз